Түбіртекті талап етте жүлде ұтып ал. Мемлекеттік кірістер департаменті ұйымдастырған акцияның тамыз айында қорытындысы жарияланды. Бұл кезеңге 615 тұрғын түбіртекті өткізіп шараға қатысқан. Тамыз айында аймақ тұрғындары Вайпон мобильді қосымшасы арқылы 16 мыңнан аса түбіртек тапсырған. Соның ішінде кездейсоқ таңдалған түбіртек нөмірінің иелері Атамекен палатасының бағалы сыйлықтарына ие болды. Сондай-ақ шараға белсенді атсалысқан азаматтарға мемлекеттік кірістер департаменті атынан алғыс хаттар табысталды. Айта кетейік, республикалық акция екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезең барлық өңірлерде 1 мамырдан 30 қараша аралығында жүргізілсе, екінші кезең желтоқсан айында Астанада қорытындыланбақ. Ұйымдастырушылар бүгінде тұрғындардың акцияға қызығушылығы жоғары дейді. Әрі чек талап ету арқылы көлеңкелі бизнеске де тосқауыл қойылады. Күннен күнге біздің жергілікті халқымыздың алған тауарларына деген талап еткен чектерінің арқасында, осы чектерінің ойынға қатысуының арқасында бұл акция жүргізіліп жатыр. Аталған акция үстіміздегі жылдың мамыр айынан басталып, қараша айына дейін өткізіледі. Бұл өткізіліп жатқан акцияға біздің Қызылорда облысының халқының қатысуға деген белсенділік күннен күн артып келе жатыр. Осы акцияның бүгінгі күні жеңімпаздары жаңағы қорытындысы бойынша марапатталып, осы департаменттің құрмет грамоталарымен және сыйлықтарымен бағаланды.